саусақтарыңызды аямай лайк басып тастаңыздар. Лентаға көбірек шығып, жаңағы тұруға жақсы. Армысыз ардақты ағайын, Ешек Назарбаев пен Тоңқаев шалдар елімізді әбден қорлап, халықтың қанын ішіп ақыры біткен сияқты. Қаңтарда елді бөле алмаған олар ақыры келісімге келіп, саудасын бітірді. Кімдан шығып кеткен ақпарат бойынша Тоқаев Орыстанған орталық және солтүстік, шығыс Қазақстанға билік етсе, Назарбаев автономия құрып, оңтүстік пен батысты билеуі керек. Бұл жоспарды іске асыру үшін олар Тоқаев сайланғаннан кейін референдум өткізіп, автономия құратын құқықты әкімдіктерге бергелі отыр. Ал әкімдер болса жоспарға сай бірігіп, Ақ Қазақ және Қызыл Қазақ автономияларын құрғалы жатыр. Сұмдық, достар, бұл шындық па, әлде бәрі тек Тоқаевтың сапырған өтірігі ма? Комментарийге жазыңыз. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев Қасым-Жомарт Тоқаевты кезектен тыс президент сайлауындағы жеңісімен құттықтады. Назарбаев сайлаудағы жеңістің мемлекет басшысы ретіндегі беделінің айғағы екенін атап өтті. Достар, егер бұның бәрі Джеки Шив айтқандай сахна, театр, спектакль және жоспарға сәйкес жасалған өтірік сайлау десеңіз, лайк қойыңыз. Билік бізді естіп, халық Джеки Шивті қолдайтынын білсін. Сізді Қазақстан Республикасының президенті сайлауындағы айқын жеңісіңізбен риясыз көңілмен құттықтаймын. Бұл мемлекет басшысы ретіндегі беделіңіздің айшықты айғағы. Сондай-ақ ауқымды реформаларыңыз бен тың бастамаларыңызға және тәуелсіздік тағдыры таразыға тартылған сын сағатта көрсете білген табанды да шешімтал мінезіңізге, ақыл парасатыңызға деген халықтың қалтқысы сенімнің даусыз дәлелі делінген құттықтауда. Назарбаев Тоқаевқа алдағы уақытта да баршаның алғыс ризашылығы мен құрметіне бөлене беруіне тілектес екенін жеткізді. Айта кетейік, кезектен тыс президент сайлауының алдын ала үш әксі толы деректері жарияланды. Ақпаратқа сәйкес сайлаушылардың 80 Қасым Жомарт Тоқаевқа дауыс берген. 6 кандидат бар, бәсеке жоқ шара. Қазақстан осымен 7-ші рет президентті кезектен тыс сайлау өткізіп таңдап жатыр. Қазір билікте отырған, осымен 2-ші мәрте сайлауға түсіп жатқан Қасым Жомарт Тоқаев енді 7 жылға сайланғысы келеді. Қазақстандықтар қаңтар қантөгісінен соң 10 айдан астам уақыт өткенде президент сайлама. Тәуелсіз сарапшылар мен халықаралық талдаушылар бұл жолы сайлау бюллетеніне енгізілген 6 адамның біреуінен басқасын қазір билікте отырған президентке формалды бәсекелес деп есептейді. Парламенттегі билікті қолдайтын 3 партия мен жұртшылыққа онша танымал емес ондаған қоғамдық ұйымды біріктіретін Халық коалициясының кандидаты, қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаев, кәсіби әлеуметтік жұмысшылардың ұлттық альянсы кандидаты Қарақат Әбден, өзін оппозициямыз деп атайтын жалпы ұлттық социал-демократиялық партиядан Нұрлан Әуесбаев, ауыл партиясы кандидаты Жигули Дайрабаев, Аманат кәсіподақтар қауымдастығы ұсынған Мирам Қажыкен және Қазақ аналары Дәстүрге жол қоғамдық ұйымының кандидаты Салтанат Тұрсынбекова сайлауға түсіп жатыр. Биылғы бір жаңалық, сайлау бюллетенінде бәріне қарсымын деген жаңа графа бар. Ол 17 жылдан кейін, 2021 жылы сайлау заңына өзгерістер енгізілген соң дауыс беретін парақта қайтадан пайда болды. Ақорда бұл графаның сайлау бюллетеніне енгізілуін азаматтардың балама ұстанымын білдіру құқын кеңейту деп көрсеткенімен, бақылаушылар оның сайлауға еш әсері жоқ деп есептейді. Себебі тіпті дауыс беруге қатысқан сайлаушылардың жартысынан көбі бәріне қарсымын деп белгі соққан күннің өзінде сайлау жеңімпазын анықтау барысында ол есепке алынбайды. Тәуелсіз бақылаушылар сайлау заңына енгізілген өзгерістерді реформа имитациясы деп атайды. Орталық сайлау комиссиясы 20 қарашада елде 10 мыңнан астам сайлау учаскесі жұмыс істейді деп хабарлаған. Алматы, Астана мен Шымкенттегі 86 сайлау учаскесінде дауыс беру таңертеңгі сағат 6-да, өзгелерінде 7-де, ал елдің орталық, шығыс және оңтүстік аймақтарынан уақыт айырмашылығы бар батыс өңірінде дауыс беру Астана уақытымен таңертеңгі 8-де басталды. Дауыс беру жергілікті уақытпен сағат 20-ға дейін жалғасады. 68 сайлау учаскесі 53 шет мемлекет аумағындағы жерлерде орналасқан. Қазақстанда 12 миллионға жуық азамат сайлау құқына ие. Президенттікке кандидаттардың барлығы Астана қаласында дауыс берді. Жигули Дайрабаев 396-ші сайлау учаскесіне алғашқылардың бірі болып дауыс беруге немересін ерте келді. Жастық кандидаты Нұрлан Әуесбаев қаладағы 198-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Қарақат Әбден Астанадағы 135-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Қазіргі президент әрі президенттікке кандидат Қасым Жомарт Тоқаев жексенбі күні таңертең оқушылар сарайында орналасқан 59-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Оқушылар сарайы маңайында жексенбі күні ертемен күзетпен қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Іс-шаққа алдын ала іріктелген журналистерді ғана кіргізді.
Azattık redaksiyası Tokayev'tin dauıs bergen sätinen xabar äzirleu üşin tilşilerin osı şaranı tüsüretin bağ ökildere tizimine kosuldu sürap, prezidenttin baspasöz kizmetine aldın ala jazbaşa ötniş joldağan edi. Bırak Ağordanın baspasöz kizmeti Tokayev dauıs bergen saylau uçaskesine azattık tilşilerin bul jolu da kirgizbedi. Dauıs bergenden keyin Tokayev bağ ökildereniñ bir neşe sürağına jawap berdi. Saylaudan keyin qanday siyasi özgeriş bolatını turalı suraqqa bergen jawabı saylau qortındısı endigi şıgıp koyğanda estildi. Ükmet jumısın istey bered, biraq ükmet pen özge vedomstvalar quramında ärine şinara özgerişler bolat dep mälimdedi Tokayev. Buğan qosa ol, el parlamentin saylaytın merzimdi keyinerek jariyalaytının aytty. Qazaqstanda keler jılı parlamentte kezekten tıs saylanat degen sözdiñ aytılıp jürgenine biraz bolğan. Jıldıñ ayağına qaray bul turalı arnayı mälimdeme jasaymın dedi Tokayev. Saylauğa deyin ne boldı? Osı jolğı saylau qarsağında elde ondağan azamattık belsendi ustaldı. Olardıñ basım bölügün buğan deyin, osıdan bir neşe apta, tipti birer ay burın biliktin kelisiminsiz narazılık akciyalarını ötküzgen üşin jawapqa tartıp, äkimşilik qamauğa aldı. 17 inşi qarashada Ulttık Kaupsizdik Komiteti, saylau günü jappay tärtipsizdik uyumdastırmaq bolğan degen kütükpen 7 adam ustalğanın mälimdedi. Uqqı olardı şetelde tıratın opozisiyalıq sayasatker, burınğı bankir Muhtar Əbliyazovqa köngülü auğan dep sipattadı. Komitet ustalğan adamdardıñ qarulanıp, memleketlik organdarga şabuul jasamaq bolğanı turalı video tarattı. Ustalğan adamdardıñ tuustarı bul ayıptaudı joqqa şıgardı. 10 jıldan astam uaqıttan beri şetelde tırıp jatkan Əbliyazov uqıq videosun naşar koyulum dep atap, bilik saylau künü beybit qarsılıq aksiyasını ötküzüldü közdegen opozisiyalıq belsendilerde qaralauğa talpınıp jatır dep mälimdedi. Qazaqstanda kezekten tıs prezident saylau qarsağında tәуелсіз байқаушыларда қысым көріп жатқанын хабарлаған. Олардың бірлестіктері ақпараттық шабуылға ұшыраған. Байқаушыларды дайындайтын тренинг өткізер кезде ғимарат таппай қиналған. Байқаушылар мұны өз жұмысына кедергі келтіріп, қысым жасау деп бағалайды. Биылғы сайлау кемінде 238 адамның өмірін қиған қаңтар оқиғасынан кейін 10 айдан соң өтіп жатыр. Жыл басында елдің батысында сұйытылған газдың күрт қымбаттауына байланысты наразылық тұтанып, ізінше өзге аймақтарға жайылған. Демонстранттар әлеуметтік экономикалық проблемалар мен шектелмей, саяси талаптарда айта бастаған. Олардың ашу ызасы елді совет үкіметі кезінен бастап 30 жылға жуық басқарған бірінші президент Нұрсұлтан Назарбаевтың қалдырған саяси мұрасы, жемқорлық, непотизм, әлеуметтік теңсіздікке қарсы бағытталды. 2019 жылғы 19-ші наурызда президенттік қызметтен бас тартып, орнына көп жылғы серігі, сол кезде парламент сенатының төрағасы болған Қасым-Жомарт Тоқаевты қалдырған Назарбаев, сарапшылардың пікірінше, одан кейінде мемлекеттік басқару аппаратына ықпалы зор қауіпсіздік кеңесінің төрағасы әрі билік партиясының басшысы ретінде елді басқаруға араласып келген. Қаңтардың басында бейбіт түрде басталған наразылық акциялары бірнеше қалада тәртіпсіздікке ұласты. Әкімшілік ғимараттарға шабуыл жасалып, өртеніп, бүлінді, тонауға түсті. Дүрбелең болып жатқан кезде Тоқаев елге мыңдаған террорист шабуылдағанын айтып, ескертусіз атып тастауға бұйрық бергенін мәлімдеді. Күш құрылымдары қару қолданып, салдарынан наразылыққа қатысы жоқ. Арасында кәмелетке толмаған балалар да бар, ондаған бейбіт тұрғын қаза тапты. Қаңтар оқиғасы кезінде Тоқаев қауіпсіздік кеңесі басшылығын өз қолына алып, Ресейдің ықпалы басым ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымынан көмек сұрағаннан кейін Қазақстанға стратегиялық нысандарды күзетуге 2000-ға жуық шетел әскері енгізілді. Екі аптадан кейін билік ұқшы контингенті елден шығып кетті деп хабарлады. Қазақстанға шетел әскерінің кіруін сарапшылар Мәскеудің қаңтардағы қантөгістен кейін оның артында елде төңкеріс жасамақ болған әлдебір күштер тұр деп мәлімдеген және билігін нығайтуға ұмтылған Тоқаевты қолдайтынын білдірген емеуріні деп санайды. Тоқаев өзін биліктен құлатуды көздейтін әлдебір күштер жайлы бұдан кейін де бірнеше рет мәлімдеген, бірақ ешкімнің аты жөнін атамаған. Елде наразылық күшейген тұста Тоқаев Назарбаевтың көп жылғы сенімді серігі, Ұлттық қауіпсіздік комитетінің төрағасы Кәрім Мәсімовті қызметтен алды. Онымен қоса ұқк басшысының орынбасарлары да отставкаға жіберілді. Іле-шала Мәсімов пен оның қарамағындағылар тұтқындалып, оларға билікті заңсыз басып алмақ болған, қызмет лауазымын теріс пайдаланған деген айыптар тағылды. Билік құпия деп жариялаған тергеу ісінің материалдары бойынша осы аптада Астана қаласында жабық сот процесі басталған. Қаңтар оқиғасы кезінде және одан кейінде билік мыңдаған адамды ұстады, жүздеген адам қамауда болған кезде азапталғанын мәлімдеді. Ресми мәлімет бойынша кемінде 6 адам азаптаудан мерт болған.
Бийлик усталган, камалган адамдарда азаптоо окуялары болгонун моюндады. Бирок азапталган адамдардын арыз чагымы боюнча ачылган иштердин көбү кийин айгак далили жок. Немесе азаптаган адамдарды аныктоо мүмкүн эмес деген сылтау менен жабылып калды. Алғашқы 5 сайлаудың ресми қорытындысы бойынша Нұрсұлтан Назарбаев сайлаушылардың басым көпшілігінің қолдауына ие болды деп жарияланған. Елді 30 жылға жуық билеген Назарбаев 2019 жылы көктемде президенттік өкілетін доғарып, орнына сол кездегі парламент сенатының төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаевты қалдырған. 2019 жылы маусымда тағы да кезектен тыс өткізілген сайлаудың ресми қорытындысы бойынша Тоқаев 5 жыл мерзімге президент болып сайланған еді. Батыс бақылаушылары Қазақстанда бұған дейін өткен сайлаулардың ешбірін халықаралық стандарттарға сай келетін әділ сайлау, адал саяси бәсеке деп таныған емес. Биылғы сайлауда қазақстандық сарапшылар мен халықаралық талдаушылар нәтижесі қалай болатыны алдын ала белгілі, шынайы саяси бәсекеден жұрдай, ескі сүрлеумен өткізіліп жатқан шара деп есептейді.